Үшінші мегаполисте мектеп түлектері өндіріс алаңдарын аралады. Қаламыздағы ең ірі кілем фабрикасына барған Мөлдір Әбілқазым шабыт алғанын айтады. Ол келешекте дизайнер мамандығын таңдағысы келеді. Ол зауытта көрген кілем үлгілеріне қарап, Қазақтың ұлттық нақышта еден төсеніштерін халық арасында насихаттауға деген құлшынса оянғанын айтады. Бұл жерде біз кілемді қалай өндіреді және де жіптерді қалай өндіреді сол туралы қарап жатырмыз. Дизайнер мамандығын таңдап жатырмын және де мен бұл жерге келіп өз құштарлығымды қатты ояттым деп айтсам да болады. Себебі бұл жерге келіп біз өзіміздің өндіріп жатқан кілемдерімізді көрдік. Бірақ алайда мен енді жоба ойымда бар. Болашақта бұйырса осы кілемдерді қазақи ою нақышта әлемге танытсам деген идея келді. Ал фабрикада 450-ден аса маман жұмыс істейді. Алпауыт өндіріс орны жақын арада тағы да жаңа 15 кілем тоқитын құрылғымен толығады. Соған орай жұмыс орны да ашылады деп жоспарланған. Сондықтан кәсіпорын маманы мұнда білікті жастардың еңбегі сұранысқа ие екенін айтады. Жұмыс істеймін деген, яғни бұл фабрикада бір өзінің орнын табамын деген адам кез келген маманға, кез келген студентке, жастарға жұмыс бар. Бізге дизайнерлер көбінесе керек болады, тоқымашылар керек болады, яғни станоктың басында кілем тоқитын мамандар керек болады, технологтар керек болады, механиктер керек. Жалпы өндіріске қажетті мамандықтардың барлығы, оның ішінде ерекшелігі сол жеңіл өнеркәсіп. Мектеп оқушыларын өндіріс орнына апарып жұмыс барысын таныстырудың мақсаты өскелең ұрпаққа техникалық мамандықтардың қаншалықты маңызды екенін түсіндіру, сонымен қатар қоғамға қажетті сала мамандарын жасақтауға үлес қосу. Бұл жобаның негізгі мақсаты бітіруші түлектер, жастарымыз кәсіби бағдар беру, жастарымызға өз мамандығын таңдауда қателеспей таңдап, өзін сүйетін мамандығын да жұмыс істеп, өзін шыңдау болып табылады. Сонымен қатар бұл жобаның ерекшелігі жалпы әр бізде семинар тренинг өткеннен кейін осы кәсіпорындарға барып бір күндік жұмысымен танысу бойынша экскурсия ұйымдастырып жатыр. Алдағы уақытта оқушыларды өндіріс орнынан бөлек мемлекеттік мекемелер мен бұқаралық ақпарат құралдарында жұмыс барысы қалай жүретінін таныстыратын болады. Жоба аясында оқу жылы аяқталғанша 200 балаға кәсіби бағыт-бағдар беру